тыңдармандардың үлкен классына бөленіп жүрген құрылғандарына аз уақыт болса да, халықтың жүрегінен ойып тұрып орын алған 91 тобы алғашқы үнтаспаларын жарыққа шығарды. Айыптама деп аталатын мини-альбом 5 әнмен 1 бонус тректен тұрады. Ішіндегі тректердің аты ол «Қайырлы түн», «Қалай қарайсың», «Айыптама», «Қайтадан» және «Ұмытпа». Біз кей-поп емес, кью-поп жанрында айтамыз. Яғни қазақ поп. Қазақша поп. Бейнебаян түсіру деген ойымыз бар алдағы уақытта, бірақ әзірге қай өлеңге екен әлі шешкен жоқпыз толықтай. Жігіттер әндерінің сөзін де, әуенін де өздері жазады. Бұл ауызбіршіліктің нәтижесі болса керек. Бір үйдің балаларындай болып кеткен топ мүшелері бір-бірімізді сөзсіз түсінеміз дейді. Біз саусақтай, екеуміз бір жұдырықтай, бесеуміз бәріміз осылай бірге жұмыс істейміз. Келіспеушілік деген әлі болмапты. Біз шынымен қанша 2 жыл біргеміз бе? 1.5 жыл біргеміз. Бірде бір рет болмапты олай келіспеушілік. Творчество жағы болсын, былай өмірде болсын, бәрі тфай-тфай жақсы. Толығымен шығармашылыққа берілген 91 тобының жігіттері махаббатқа да уақытымыз жоқ деп ағынан жарылды. Сондықтан да екінші жартылары тыңдармандарының арасынан табылса да қарсы емес. Негізінен иә, тыңдарман да қыз болуы мүмкін, әбден мүмкін, егер де ол өзімізге жақса қыз ретінде. Махаббатқа ашық. Қалай ол мүмкін емес, ол мүмкін әрине. Сонымен сұлу бойжеткендер, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, жігіттердің жүректерін жаулаймын десеңіздер, барлық мүмкіндіктеріңіз бар. Ал біз өз тарапымыздан 91 тобынан жаңа әндермен бейнебаян күтетін боламыз.